Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Казонимус арнасы. Менің кезекті видеома қош келіпсіздер. Бүгінгі видеода мен сіздерге қазақтардың керемет анимациялық шығармаларын көрсететін боламын. Яғни, толығырақ айтқанда, қазақтардың жаңадан шығарып жатқан аниме сериалын. Көбісі Қазақстанда анимация, мультипликация дамымаған деп айтып жатады. Солай да шығар. Бірақ мына студия Қазақстанда алғаш рет аниме сериалын шығаруға кірісті. Ол Ауа фильм студиясы. Бұл студияны көбісі білмеуі мүмкін. Бірақ Дала ойындары деген мультфильмді көбісі көрген шығар. Сол мультфильмді шығаруға атсалысқан студияның бірі осы Ауа фильм студиясы. Иә, қазір көбісіңіз ол аниме қалай шығады екен, рисовкасы қандай болады екен, неше серия болады екен деген сұрақтарға қызығып, соны білгісі келіп отқан шығар. Жарайды онда. Сөзді көбейтпей, мен сіздерге оның барлығын айтып көрсетейін. Мен студиямен байланысып көрдім. Ол аниме сериалы бір сезон 20 сериядан тұрмақ. Ол анименің жанры музыкалды, драмалық, тіпті фантастикалық жанрда да болмақшы. Аниме әлі толықтай еш жерге шыққан жоқ, бірақ анименің трейлері 8 ай алдын шыққан болатын. Мен ол трейлерді көріп қатты таң қалдым. Себебі ол анименің рисовкасы да, трейлері де өте керемет шыққан. Авторлық құқықты бұзып, мен трейлерді сіздерге осы видеода көрсете алмаймын. Видеоның басында сіздерге уәде еткендей, жай ғана рисовкасымен қалай салынып, қалай шығып жатқанын ғана көрсете аламын. Көріп тұрғандарыңыздай, анимацияның рисовкасы өте керемет жасалған. Ең бастысы, таза қазақи жанрда жасалған және персонаждары да өте керемет салынған. Трейлердің толық нұсқасын оригинал дауысында көргілеріңіз келсе, мен описанияға осы трейлердің нұсқасын, яғни сілтемесін қалдырып кететін боламын. Бірақ бұл анимацияның шықпай қалу қаупі бар. Шықсын деп тілейік. Егер де бұл анимация шыққанға дейін танымалдылық жинамаса, анимацияның жарық көруіне кедергі жасауы мүмкін. Сондықтан да оригинал трейлеріне кіріп барынша қолдау беріңіздер. Бұл жарнама емес, бұл қазақ анимациясын қолдау. Көңіл бөлгендеріңіз үшін көп-көп рахмет. Сіздермен бірге болған Казонимус арнасы. Анимацияны қолдауды да ұмытпайық. Келесі кездескенше сау болыңыздар, аман жүріңіздер.